16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, Асларна телеарнасының көрермендері. Тікелей эфирде маңызды мәселе бағдарламасы. Біздің бүгінгі тақырыбымыз елбасы сөзі ел қамы деп аталады. Яғни бүгінгі тақырыбымыз кеше ғана жолданған елбасымыздың жолдауына арналып тұр. Бүгінгі эфирдің қонақтарымен сіздерді таныстырып өтейін. Эфиріміздің қонақтары Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, филология ғылымдарының докторы Кенжехан Матжанов ағамыз. Және де Алматы қаласы Наурызбай ауданының бас имамы Мәди Ахметов мырза. Қош келдіңіздер. Қош болдық. Енді алғашқы сұрақты мен өзіңізден бастасам деп отырмын. Кенжехан аға, биылғы елбасы жолдауындағы ең маңызды тақырып не деп ойлайсыз? Жолдаудың өзі 6 бөлімнен тұрады. Сол 6 бөлімнің 4 бөлімі тікелей осы халықтың әл-ауқатын арттыруға, әлеуметтік жағдайларды жөндеуге арналған белгілі. Мәселен, бірінші бөлімнің өзі халықтың табысын арттыру мәселесіне арналған біз білеміз. Ең бірінші мәселе айтатын дүние, елбасының біріншіден айтқаны, халықтың ең төменгі жалақысын 1,5 есеге көтеру деген мәселе. Айлығын көтеру, иә. Бұл деген не деген сөз? Бұл жалпы қарапайым адамдардың қандай жұмыста жүрсін, табатын алғашқы табысы бұрын 28 мың болатын болса, енді қазір 42 мыңға көтерілді. Ал енді бұл ең төменгі жалақының өсуі, ол сонымен қоса еңбек етіп жүрген адамдардың жалақысындағы өсуін қамтамасыз ететін дүние болып саналады. Соның ішінде ең алдымен мынау бюджеттік мекемелерде, білім саласында, денсаулық сақтау саласында, халыққа қызмет ету саласында еңбек етіп жүрген адамдардың жалақысы шамаменен 35%-ға көтерілетін болды. Осының өзі жай қарапайым адамдардың еңбек табысының өсуі ең алдыменен ол отбасының бюджетінің көтерілуіне байланысты. Егер отбасының бюджеті көтерілетін болса, онда әлеуметтік жағдайларды жөнделе бастайды деген сөз. Салыстырмалы түрде айтқан кезде. Енді осыған қоса енді айналып келгенде халықтың тұрмысын жөндеу мәселесі. Енді қарапайым адамға не керек? Ең бірінші баласын оқыту керек, солай ма? Денсаулығын жөндеу керек. Жақсы демалу керек. Еңбек ету керек, жұмыспен қамтамасыз ету керек. Міне осы мәселелердің бәрі екінші бөлімде ашық айтылған. Мәселен жаңағы білім беру саласына байланысты көп дүниелер айтылды. Соның ішінде ең алдыменен мынау мектепке дейінгі білім беру, мектепке дейінгі тәрбие беру мәселесінің деңгейін арттыру. Жалпы бүкіл әлемдегі педагог ғалымдардың айтып отырған мәселесі адамның тәрбиесі, жалпы адамзаттың тәрбиесі, қоғамның тәрбиесі ең алдыменен қазақ айтқандай бесікте жатқан кезден басталады. Ерте кезден отбасындағы тәрбиеден басталады. Егер бала отбасында 3 жасқа дейін кезеңде өте жақсы тәрбие алған бала, бірте-бірте кейін оның жетіліп жағдайы өте жақсы болады. Міне елбасы осы мәселені айтып отыр. Енді ары қарай сөйтіп таратып айтармыз тағы да әңгімеге келген кезде. Иә, дұрыс айтасыз, үлкен рахмет. Халық арасында енді елдің бәріміз жолдап тыңдаймыз дегенмен бір әлбетте мемлекет пен дін саясаты бөлек деген ұғым бар ғой. Сондықтан бір имамдар бір саясаттан бөлек сияқты, олар бір жолдау тыңдамайтын сияқты болып көрінеді. Сіз жолдау тыңдадыңыз ба? Жалпы елбасы жолдау сіз үшін несімен ерекше болды? Әлбетте, былай жаңа ағамыз айтқандай, біз Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы тарапында соның төңірегінде бүкіл мешіттерде муфтиятта істейтін барлық азаматтардың барлығы ең бірінші ретте ол Қазақстан мемлекетінің азаматымыз. Яғни осы халқымызды жақсылыққа үгіттеп, жаманшылықтан қайтарып, бір Аллаға құлшылық етуге шақырғанмен қатар еліміздегі тыныштыққа, еліміздегі жаңа қозғалған әңгімелердің барлығының басқасында болатын дініміз соның барлығын қамтиды. Соның барлығын жақсы уағыздап, жақсылап жеткізіп, мысалға білім Құранда не дейді? Бисмиллахир рахманир рахим. Хал йастави ман аллазина яъламуна ва ман аллазина ла яъламун. Елбасының айтқан жаңағы жолдауда көтерген мәселесінің бірі мұғалімдердің жалақысымен қатар оның қоғамдағы орнын көтеру. Қоғамдағы өздерінің жаңағы сыйлы болуларын, солардың деңгейін, дәрежесін өсіру.
Құранда да Алла Тағала айтады, білушілер мен білмеушілер тең ба дейді. Көрдіңіз ба? Бұл біз ресми Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы, яғни дін мемлекеттің саясатына, мемлекет діннің саясатына араласпайды деген күннің өзінде де біз саясатқа араласпасақ та әлеуметтік қоғамдық өмірден қиылып қалған жоқпыз. Біз Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының қызметкерлері сол жауапкершілікті сезінеді. Сондықтан бұл жолдау, бұның алдында болған жолдаулардың барлығында да, осы жолдауларда да барлығы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының имамдары, қандай да бір қызметкерлердің барлығы мұқият көріп, өздеріне керек нәрселерін қазақша айтқанда оқып, тоқып, халыққа дәріптеп жеткізуге біз атсалысамыз. Үлкен рахмет, Алла разы болсын. Енді Кенжехан аға, келесі сұрақты өзіңізге қойсам деп отырмын. Мынау өзіңіз айтып қалдыңыз, жаңағы бүкіл әлем ғалымдары қазір 3 жасқа дейінгі білім беруді, яғни жастайынан білімді қалыптастыруды айтып жатыр. Елбасы жолдауында да бұл нәрселер қозғалып, жаңағы балабақшадағы білім саласы мектепке дейінгі. Сосын мынау мектеп кезіндегі барлық мектептердегі білім жүйесін Назарбаев мектебіне туралау деген ой айтылды. Бұл деген сөз енді біздің жастарымыздың, оқушыларымыздың жүктемесі ауырлайды, олардың бір қиындықтар туындайды деген сөз. Соған біздің халық қаншалықты дайын? Егер дайын болмаса, оларды дайындаудың тәсілдері қандай? Бұл енді маған өте жақын тақырып негізінде. Мен өзім мамандығым педагог болғандықтан осы саланы кішкене зерттеңкіреп жүргендіктен де елбасының осы жолдауында шынында да білім беру мен тәрбие мәселесіне ерекше көңіл бөлінді. Бұл мәселе бұған дейін де айтылып кеткен. Жалпы елбасының жолдауларының бәрі бірімен бірі жүйелі түрде байланысып келеді. Бұған дейін мәселен 100 мектеп бағдарламасы, жаңағы балапан бағдарламасы, 100 балабақша салу мәселесі, осының барлығы бір-бірімен тікелей байланысты. Мәселен қазірдің өзінде елбасы былай деп айтты. Біз бүкіл елде 90% балабақшамен қамтамасыз ету дәрежесіне жеттік. Жаңағы мынау балабақша салуға басқа мемлекеттік емес жаңағы кәсіпкерлерді тартып отырып осыны біз қамтамасыз еттік. Бірақ оған балабақша салып қана қойып, оған балаларды әкеп жинап қойғаннан мәселе біте қоймайды ғой. Сондықтан да ендігі мәселе соның сапасын арттыру, балаларды тәрбиелеу мәселесі, балалардың рухани өткен былтырғы ғана өзінің үлкен еңбегін айтқан рухани жаңғыру мәселесі, балаға ұлттық тұрғыда рухани білім беру мәселесі, осы мәселе жан жақты көтерілу керек. Енді осы деңгейде келген кезде балаға білім берудің жағдайы қандай? Біздің қазір мектептегі жаңа білім берудің жаңа мазмұны, осының үлгілері қазір бізде енгізіліп жатыр. Мәселен қазір 4-ші сыныпқа дейінгі жаңа оқулықтар кешені дайындалды. Бүкіл мұғалімдердің барлығы жаңа мектептерге қайта даярлау оқуларынан өтіп барып жатыр. Енді осы жүйені біз қалай дамыту керек деген кезде біз әлемдегі білім берудің жаңа әдіс тәсілдеріне көшу керек деген. Мәселен біз осы уақытқа дейін балаға білім беруді қалай деп ойлап келдік. Балаға қарапайым тілмен айтқанда балаға біз қаншалықты көп білім берсек, біз соншалықты баланы жақсы дайындадық деп санаймыз. Ал енді әлемдегі педагогика қазір ол тәсіл ескірді әлемдік педагогика бойынша. Балаға көп білім бермеу керек, балаға ең алдымен білімді алудың тәсілдерін үйрету керек. Бала өз бетіменен сол білімді алудың жолдарын, соның әдістерін, тәсілдерін, ойлау жүйесі, білімді алу дүниелері, баланың жалпы жан жақты даму деңгейі қандай болу керек деген мәселе. Ол балабақшадан бастап, отбасынан бастап баланы соған дағдыландыру керек. Бала өз бетінше білімді игерудің тәсілдерін көбірек үйренетін болса, одан кейін баланы өмірге дайындау. Біз осы уақытқа дейін балаға білім бердік, бірақ ол біліміміз өмірде қажет пе, қажет емес пе деген сауалға көп мән бере бермедік. Ал шетелдегі, әлемдегі өркениетті елдерде ең алдымен балаға өмірде не керек? Бала ертең өмірге барған кезде осыны қалай игеру керек? Оның дағдылары бала кезінен бастап соған қалай қалыптасу керек деген мәселені. Мысалы үшін Монтессори деген педагогтың атақты дүниелері, балалардың моторикасын дамуы, немесе жаңағы Жапондағы білім беру жүйесі, Финляндиядағы білім жүйесі, Англиядағы білім беру жүйесі осылардың ішіндегі ең жақсы дүниені әкеліп көрсетті. Міне осының бәрі жинақталған дүние Назарбаев мектебінде қазір тоғысып бір жүйеге түсіп қалды. Сондықтан да елбасының айтып отырған дүниесі, әрине Назарбаев мектебіндегідей мектепті бүкіл ауылдардың бәріне салып тастау мүмкін емес ол. Бірақ
білім берудің жүйесін кетіру. Назарбаев мектебіндегі жүйені алып, тәртіпті үлгіні салу. Сол үлгіде, сол жүйеге біз бағыттайтын болсақ, онда біздің бүкіл еліміздегі білім беру жүйесі жаңа сатыға көтеріледі деген дүние. Осы жерде бірімен бірі байланысты көп мәселе бар. Оны айту оңай, істеу оңай емес. Соның ішіндегі елбасының тағы бір айтқан дүниесі бұл педагогтардың мәртебесін көтеру мәселесі. Иә. Yeah. Келесі жылы педагогтың мәртебесі жөнінде заң қабылдайық деді. Mm-hmm. Ал бұл не үшін қойылып отыр? Өйткені мұғалімнің қазіргі беделі, мұғалімнің қазіргі жағдайы көп жағдайда бүгінгі талаптарға сай келе бермейді. Міне соны елбасы қазір елдің алдына шығарып айтып отыр. Міне осы біз заң қабылдайық, мұғалімдердің беделін көтеру арқылы жалпы жас ұрпақтың тәрбиесін жоғары деңгейге көтеруге зер салайық деген мәселеге бүгінгі жолдаудың ең үлкен тақырыбы осы білім мәселесіне арналып отыр. Соның ішінде жоғарғы оқу орындарында мұғалімдер даярлауға ерекше көңіл бөлу. Одан кейін мынау жоғарғы оқу орындарындағы университеттердің мәртебесін көтеру мәселесі, осының бәрі айналып келгенде бірімен бірі байланысты, бірімен бірі астасып жатқан үлкен әлеуметтік мәселелер. Баласын оқытпайтын адам жоқ қой. Біздің әр қайсымыз мектеппенен тікелей байланыстымыз, білімменен тікелей байланыстымыз. Сондықтан да бұл жаңағы халықтың әл-ауқатын, тұрмысын жөндеудегі ең басты мәселе осы мектепке келіп тірелетін дүниесі бар. Екінші мәселен денсаулық сақтау мәселесінде қазір тоқталамыз. Үлкен рахмет. Енді Мәдияға келесі сұрақ болса, ағамыздың сөзіне байланыстырып алып шықсам деп отырмын. Білім деген кезде бізде тәрбие деген сөз қатар келеді. Жалпы қай заманда болмасын, осы білім берудің құны жоғары болғаны рас. Бізде қазақтың өзінде Абай атамыз баламды медресеге білдіп бердім, шен алсын, шекпен алсын деп бермедім деп өзінің өлеңдерінде келтіреді. Қай заманда да білім берудің орны жоғары болған. Алайда осы барлық мектептерде ұстаздардың жиі айтатын сөзі, тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қашауы деп Әл-Фараби айтқан деген сөзді еске салып отырады. Бұл тұрғыда қазақтың жалпы дәстүрлі тәрбиесі осы исламның негіздерімен астасып жатқаны белгілі. Әлбетте. Осы келесі сұрақ. Мынау біздің Асыларына телеарнасының журналистері Мұнаралы Европа деп фильм түсіріп шетелге барған кезде сол дамыған елдермен сөйлесті. Біз енді қазір 30 елге кірсек деп жатырмыз ғой. Yeah. Сонда алғашқы бестікке кірген елдер, сол Англия, Ұлыбритания сияқты елдердің үлкен қызметкерлерінен, лордтарынан сұрадық. Сіздердің армандарыңыз қандай? Біз енді 30 елге кіргіміз келеді. Экономикамыз жағынан, басқа жағынан, әлеуметтік жағынан сіздермен теңескіміз келеді. Ал сіздер алғашқы қатардағы елсіздер. Сіздердің армандарыңыз қандай деген кезде, біз алдыға экономикалық, әлеуметтік жағынан оздық. Бірақ біздің отбасы құндылығы, тәрбие деген руханият жағымыз қалып кетті. Егер сендер осыны сақтап отырып кірсеңдер, ал үздіктерге, сіздер бізден де озасыңдар деп айтқан сөзі бар еді. Осы тұрғыда біздің де мақсатымыз дамыған 30 елдің қатарына кіру, бірақ сол үшін тек қана экономикалық өсу керек па? Жоқ әлде осы экономиканы ұстап тұру үшін, немесе халық сол нәрсенің қадірін білу үшін бір рухани жағынан дамуымыз керек па? Рухани жағынан даму үшін не істеуіміз керек? Әлбетте, бұл жаңағы білім шайтанда да бар дейді ғой. Негізінде айтқанда. Yeah, yeah. Біліммен қатар әдеп болмаса, ақлақ тәрбиесі дейді, мінез құлық тәрбиесі болмаса, ол білім кейде зиянды тигізеді. Шариғатта бізде ислам неден тұрады деген кезде үш нәрседен тұрады. Бірінші қамтитын нәрсе сенім наным мәселесі, ақида таурет дейміз. Екінші қамтитын нәрсе шариғат, үшінші мінез құлық тәрбиесі. Егер бірінші мен екіншіні алып тұрып үшіншіні алмасаң, мінез құлық тәрбиесі болмаса, онда ол дүмше молдалыққа кеп тіреледі. Дәл сол секілді біздің ата бабаларымыз бұны ислам діні бізде 9-шы ғасырдан бері келе жатыр дейміз ба? Сол 9-шы ғасырдан бері мемлекет қарахандықтар кезінде мемлекеттік дінді қып қабылдағаннан бері біздің ата бабаларымыздың білім беру саласында әлбетте бұрын қазір ғой бөліп тастадық. Білім беру саласын діннен бөліп тастаған 19-шы ғасыр. Ал оның алдында бұл екеуі бір нәрсе болды. Қазақтың барлық зиялыларының өмірі арабша хаттамадан модернден оқыған. Соның барлығында ең бірінші көп терең өте маңызды деп таныған терең көңіл бөлген нәрсе ол мінез құлық тәрбиесі. Балаға сол мінез құлқын қалыптастыру. Дұрыс мінез құлық, жұмсақ болу, әдепті болу, ата-ананың мысалға бізде
біздің салт-дәстүріміз де бар еді. Негізінде ата-ананың алдында қалай тұрып сөйлеу. Өкінішке орай оны біз қазір жоғалтып алдық, бірақ үлкен кісілер, үлкен ағалар, мына қазір 60 жастағы кісілер біледі. Біз әкенің қасына бала келген кезде әкенің рұқсатысыз бірдеңке жанып бара жатса да, өртеніп бара жатса да сөйлемейтін еді. Қазақ содан кейін айтты, әке үлкен тұрып кіші сөйлегеннен қашты. Сол секілді соның барлығы ол әдеп білім. Тығыз байланысты деген сөзіміз біздің мұғалім деген сөзіміздің өзі. Білім деген сөзіміздің барлығы араб тілінен, Құраннан, діннен алынған. Мектеп. Мектеп. Енді медресе деген сөз. Дәрістен шығып отыр. Соның барлығы өте тығыз байланысты болғандықтан ислам діні ең бірінші үшеуін терең алып отыр. Ең бірінші дүниетаным. Ең бірінші адамды өзін өзін таныту, одан Алласын Құдайын таныту, содан кейін шариғатта не болады, не болмайды үйрету, сонымен қатар ол әдептілікпен жақсылап үшеуімен бірге келген кезде ол ана бір шанаға не болса бір арбаға шегілген үш ат секілді кедергілердің барлығынан алып шығып келеді. Жаңағы айтқаныңыз өте дұрыс. Еуропалық барлығы демейміз, кейбір мемлекеттер әлеуметтік жағынан өте дамып кетті, байып кетті, әсіресе скандинав мемлекеттер. Бірақ өкінішке орай олардың ішінде не көп? Суицид көп. Өзін өзі қол салу көп. Неге? Өйткені рухани ол азып кетті, тозып кетті деуге де болмайды. Ол да бір қатты айтқанымыз болатын шығар. Бірақ кейбір құндылықтарын жоғалтқан себебінен. Көрдіңіздер ме? Адамның қарны тек қана тамақпен тоқ болмайды, адамның қарны рухани нәрселермен тоқ болады. Тамақпен қанша толтырып алсаң да, рухани, егер біз байлығымыз аз болып тұрса, ол көп пайда әкелмейді. Сондықтан бірінші бала тәрбиесі дейміз, енді баланы тәрбиелеместен бұрын біз өзімізді өзіміз тәрбиелеп алуымыз керек. Қалай? Өзіміз де сол жаңағы жақсы мен жаманды ажыратып, ненің дұрыс екенін, ненің бұрыс екенін біліп, және ағамыз айтқандай, әр мамандық иесі даму үшін енді өз мамандығын жақсы игеріп, өз мамандығын жақсы игеріп, жақсы жұмыс істеп, қоғамға пайдасын келтірген кезде сол қоғам байиды, дамиды, және өз мамандығын сүю керек, оны жақсы көру керек, сол жолда жақсы жұмыс істеу керек. Мысалға жаңа айтып отырмыз, дұрыс, мен толық қосылам. Елбасының айтқанына да бұл бірінші жыл айтылып келе жатқан жоқ, жаңағы мұғалімдердің дәрежесін, мәртебесін өсіру деп. Бірақ ол бір жағынан тек қана мемлекеттің қолындағы нәрсе емес, бір жағынан сол мамандық иелерінің өздерінің де не істеу керек, бір қадам жасау керек. Ол жасамай жатыр деген сөз емес. Бар, бірақ солардың өздерінің жаңағыдай айтқандай білімділігін арттыру. Солардың өздерін өкінішке орай жасыратыным жоқ, кейбір жерлерге барсақ, біз жоғарғы оқу орнында оқыған кезде, біз Абылай хан университетіне ең бірінші Ниязға түскен кезде шет тілі. Сол бізге қазақ тілі әдебиетінен, қазақ тілінен сабақ берген профессор апайымыз айтқан еді. Өкінішке орай ауылдан осындай кейбір жерлерден бастауыш мектепте, орта білім алған кезде сол жердегі ұстаздардың, мұғалімдердің деңгейінің төмендігі сондай деңгейдегі төмен студенттерді бізге жібереді. Олар сол деңгейде оқып, өз деңгейінде қайтадан барады да, ол жақ дамымайды дейді. Көрдіңіз ба? Ол да бар. Оны дамыту үшін тек қана ол жоғары жақтан емес, астыңғы жақтан да, олар жаңағы ағамыз айтқандай Финляндияның тәсілі өте тамаша екен. Не? Соларды жақсылап тұрып, деңгейін көтеріп, мәртебесін өсіріп, олардың білім деңгейі мен сонымен қатар практикалық жұмыстарына өте мән берген кезде ол әлбетте қозғалатын нәрсе. Нәтиже береді. Үлкен нәтиже береді. Дұрыс айтасыз. Шындығында енді әлеуметтік жағымыз жақсарғанмен, әл-ауқатымыз көтерілгенмен рухани жағымыз да ақсамауымыз керек. Мынау қазақ бекер айтпайды ғой, малы көптің қайғысы көп дейді. Сол қайғыдан айырылу үшін, сол қайғыдан арылу үшін осындай рухани тазалық керек екендігі анық. Екі байлық бар. Мысалы, біреу жаңағы мал байлығы бар, біреу рухани байлығың бар. Мал байлығыңды сен күзетумен өтесің түні бойы. Дүниеңді, малыңды, ал рухани бай болсаң, ол сені өзетумен. Ол сені өзеді. Ол қанша жұмсасаң, ол өседі, ал ана малды қанша жұмсасаң, ол кеймейді. Осы кезде біздің пайғамбарымыз, Мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның сахабасы Абдурахман ибн Ауф деген кісінің сөзі еске түседі. Біз кедейлікпен сыналдық, сабыр еттік, байлықпен сыналдық, сабыр ете алмадық дейді. Яғни осы әл-ауқаты көтерілген мемлекеттерге де оған бір үлкен рухани дайындықпен келу керек сияқты. Шындығында бұл тұрғыда жаңағы мұғалімдердің дәрежесін көтеру, басқа да жасалып жатқан игіліктердің, қадамдардың үлкен орны бар. Десек те осы жерде Кенжехан аға, сіз енді өзіңіз бұрынғы педагогсіз, филология ғылымдарының докторысыз, осы тұрғыдан сізге бір сұрақ қойсам. Біз енді мектепте оқыдық, мұғалімдердің арасында жүрдік, қарапайым халықтың арасында сол мұғалімдерде бір ішінде өкпе реніш бар.
бір балаларға жақсы білім берейік десек, біздің бір керегімет шаруаларды жазумен, осы қағаз басылықтан қолымыз босамайды деп жатады. Қарап отырсақ, бұл тек қана мұғалімдерде емес, дәрігерлерде де, полиция қызметкерлерінде барлығында бар мәселе екен. Биылғы жолдауда сол мұғалімдерді, полиция қызметкерлерін, дәрігерлерді сондай артық жұмыстан, әуреден босасыңдар деген сөз айтылды. Бұл енді бұл жақта екі жақты пікір бар. Кейбір содан босаса жұмысымыз нәтижелі болады десе, ал кейбір адамдар жоқ, қайта мынау қағаз басты болған, әр нәрсені бір есеппен, қағазбен жазып істегеннің нәтижесі көп деп жатады. Сіз қайсына қосыласыз? Елбасы айтқан сөздің өнімділігі қаншалықты болады? Біз енді өз екіге бөліп тастап үйренгенбіз. Не ақ, не қара деген мәселе, өмір деген ақ пен қарадан тұрмайды ғой. Сияқты өмір дегеннің оның бұрылыстары да көп. Сондықтан кез келген дүниеге жан-жақты қарау керек. Оның әрқайсысының өз мөлшері бар. Бірақ бізде мына кеңестік дәуірде мүмкін жақсы жағы, мүмкін жаман жағы бір мәселе бар. Бұл халықтың өте саясиланып кетуі. Мысалы үшін ана жерде сабақ оқыту, экономиканы оқыту, ананы саяси сабақ оқыту дегенде комсомолдың жиналысы, партияның жиналысы, жұмысшылар комитетінің жиналысы деген жиналыстан баяғыда көз ашпайтынбыз біз. Сол дүние инерциямен әлі де кішкене келе жатқаны белгілі. Елбасы осыған ерекше көңіл аударды. Әсіресе мұғалімдердің немесе ауылдағы зиялы қауым кімнен тұрады? Ол мұғалімдерден тұрады ғой қазір. Одан басқалардың барлығы бұрынғыдай жаңағы құрылымдардың бәрі шаруалардың адамы. Сондықтан да көп саяси науқандарға мұғалімдердің араласатыны рас. Осы тұрғыдан алған кезде тек қана мұғалімдерге байланысты емес, жалпы мемлекеттік қызметтегі жиналыстарды азайту. Бұл айналып келгенде сөзді азайту дегенге келеді ғой. Сөзді азайтайық дағы іске көшейік деген әңгіме. Бұл баяғыдан айтылып келе жатқан, бірақ осы жолы елбасы бұған нақты тоқталды. Тіпті жаңағы елбасының президенттің канцеляриясының бастығы Махмұт Қасымбек мырзаны көтеріп айтқан кезде әкімшіліктерде 100 сөтке жиналыспен өтеді екен бір жылдың ішінде. 100 сөтке. Енді ойлап көріңізші. 365 күннің 100 күні жиналыс. Ондай жиналыс барлық жерде бар. Сондықтан да осы жиналысты тоқтатайық деді. Ал мұғалімдерді жаңағы саяси науқандарға араластырып, оларды орынсыз шақырып, оған бір қоғамда жұмыс беріп қою деген нелерін аралайық деді. Өте дұрыс. Енді осыған байланысты мына тәрбие ісіндегі біраз нелерді тағы да мен басқа айтқым келеді. Мәселе жаңағы айтып жатқан дүние, біз кейде байлыққа қызықпайық дейміз. Ол дағы кеңестік өкіметті дәуірден келе жатқан дүние ғой. Біз байлық, бай адамның бәрін ол кезде біз жаман деп ойладық. Жаман көзқараспен қарайтынбыз. Қазір заман өзгерді. Байларға да көзқарас өзгеріп кетті. Солай ғой. Кім бай болғысы келмейді? Мәселе баланы тәрбиелеген кезде ненің не екендігін түсіндіруде. Баланың жүрегіне байлық деген жаман емес, бірақ ол байлық қалай келеді және оны қалай ұстау керек, қалай қадірлеу керек деген мәселені. Рухани байлық деген не, ол қалай келеді, оны бала жүрегіне қалай сіңіру керек деген мәселені бала бақшадан және отбасынан бастап әрбір адам балаға сіңіру керек. Мысалы үшін кәсіппен шұғылданудың әліппесін үйрету деген бізде әлі күнге дейін әлі жолға қойылған жоқ. Ол байлық, мәселен, миллиардтаған қаражаты бар шетелдегі үлкен жаңағы алпауыттар. Балаларын қалай тәрбиелейді? Оларға қандай өсиет қалдырады? Мәселен, бір алпауыт айтады, мен балама ешқандай ақша қалдырмаймын, бәлем бір миллиард ақшам бар, бірақ қалдырмаймын балама дейді. Неге дейді? Өйткені ол ақша табудың тәсілін өзі үйренсін дейді. Сондықтан да балаға ең басты мәселе тәрбие беру, балаға соны түсіндіру, ол қалай келетін және оны қалай қадірлеу керек екендігі, осы мәселе жаңа жолға қойылу керек. Жаңа білім сапасы, тәрбиенің сапасы, жаңа тәрбиенің сапасы дегендердің бәрі осыған келіп мен құйылады ғой деп ойлаймын. Осы тұрғыдан келген кезде әлі де бізде біраз нелерді мынау өткендегі былтырғы елбасы айтты, рухани жаңғыру бағдарламасы биыл жалғасын табу керек деп. Иә. Осының ішінде мына бүкіл халықтың, адамдардың
отбасы бюджетінен бастап өзінің қаражаттарын жоспарлай білу. Прагматикалық көзқарас кез келген дүниеге жаңағы жиналыс керек пе, керек емес пе? Немесе той жасау керек пе, керек емес пе? Немесе орынсыз шығындану керек пе, қажет пе, қажет емес пе дегеннің бәрі прагматикалық көзқарастан келіп шығады. Мен сол жағдайда мына елбасы мынандай мысал келтірді. Мәселен, 100 мектеп салу жөніндегі бағдарламамен қаншама мектеп салынды. Сол мектептердің барлығы типовой мектеп емес. Кейбіреуі ханның сарайындай мектептер бар деді ішінде. Ішінде жаңағы бассейннен бастап небір кереметтер бар. Енді бір мектеп бар, ішінде түк те жоқ. Қазір бізде 3 ауысымды мектептер әлі күнге дейін жойылған жоқ. Бұл біздіңге үлкен сын. Бүкіл әлемдік тұрғыдан алған кезде осындай заманда 3 ауысымды мектеп жаңағы қуайын деп тұрған ауылдағы мектептердің қазіргі болу жағдайы бұл біздің елге артылатын үлкен сын. Міне осыны жояйық деді. Сол мектептер салған кезде, мәселен, қазір бізде ауылдан адамдардың бәрі урбанизациямен қалаға көшіп кетті. Бұрынғы 1000 орындық мектеп салып қойған мектеп қаңырап бос тұр. Енді сондай ауылға апарып тағы да сондай мектеп салып қояды. Енді осыдан қандай қорытынды шығаруға болады? Сондықтан дағы ең бастысы кез келген дүниеге саналы түрде қарау, прагматикалық тұрғыдан қарау, жаңағы халықтың сұранысын есептей отырып, халықтың елдің болашағын сол өңірдің, сол аймақтың, сол ауылдың келешегі қандай болады, ертең бұл мектепте қанша бала оқиды, оның болашағы қандай деген дүниені есептей отырып салу деген елбасы ерекше бас назарға қойды ғой. Нақтылап тұрып айтты. Сондықтан бүкіл елдегі дүниелерді қарады. Осының ішіндегі елбасының тағы бір ерекше назар аударған дүниесі, мәселен, мына жолдаудың жазбаша нұсқасында ол болмауы да мүмкін. Ал енді теледидардан біз көрген кезде мына ауылдағы жемқорлық мәселесі. Жемқорлық деген ол жарайды, ол жаңағы анауға тендер, ана мынаудан болып жатқан жемқорлық өз алдына жаңағы. А мына тұрмыстық жемқорлық деген бар. Адамдарды жұмыс орналастыруда бір-біріне жаңағы бармақ басып көзқысты алу, немесе тіпті мектептің баласын жұмыс орналастыру, немесе жоғары оқу орындарындағы тағысын-тағыстар, дәрігерге барған кездегі жасалатын сақ-түйек жаңағы, осыған кейде біз назар аудармаймыз. Тіпті халықтың осыған деген еті өліп кеткен жағдайлары бар. Бой үйреніп кеткен. Кейде айтады, ой, ол бермесең болмайды жүрге барғанда. Міндетті түрде бірде қалтаңа бірдеңе сала бару керек, соны беру керек. Енді жұмыс қорғасатын кезде бірдеңе беру керек деген осы мәселеге елбасы ерекше тосқауыл қойып жүрген, тіпті көп өңірдің басшыларын орнынан тұрғызып тұрып айтты, осындай жағдайлар бар. Осыған қарсы қандай шаралар қолданып жатырсыз деген мәселе. Осының ішінде мына тұрмыстағы ерекше көтерілген мәселесі адамға не керек алдыменен? Әрине жұмыс керек, білім керек, денсаулық сақтау керек, соның ішіндегі баспана мәселесі. Бүкіл еліміздегі ең қазіргі көкейтесті мәселе бұл баспана мәселесі, әсіресе қалаларда. Міне халықтың әл-ауқатына осыдан артық қандай қамқорлық керек? Бұл менің ойымша жұрттың көңілінен шығатын, жұрттың кәдімгі сұранысын ерекше қарайтын дүние ғой деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Енді осы тұста келесі сұрақты өзіңізге қойып жіберетін бе еді? Міне баспана туралы сөз қозғалды ғой. Халықты баспанамен қамту, оның әл-ауқатын көтеру деген шындығында ең өзекті, ең көкейтесті мәселе. Бірақ бұл тек қана мемлекеттің мойнындағы міндет пе дегенді сұрақ туындайды. Біз енді жаңа кеңес үкіметінің біраз дерттері бойымыздан әлі кетпей жатыр деген ойды айтып қалдық қой. Сол кеңес үкіметі кезінде, иә, біз ол кезде коммунистік, социалистік идеология, ол үкімет барлық жағдайды жасау керек деген бір түсінік болды. Ал қазір халық бір-біріне жан ашып, халық өзі көтерілсе, бір бай адам көтерілсе, сол өзінің туысқандарына көмектесіп, немесе мүмкіндігі болса басқаларға жағдай жасап, халықтың өзі бір-біріне көмектеспесе, мемлекет соған тек мүмкіндіктер жасайды. Яғни кедергі болмауын, олардан жаңа салықтың дұрыс алынуы, немесе олар жаңа жемқорлықтың болмауы деген сияқты мәселелерді қарастырады. Бұл тұрғыда енді халық оянып жатқан халықтар да бар. Бізде қазір мынау қарекет деген қор құрылып жатыр. Қарапайым халыққа үй алып беріп жатқан жағдайларды естіп жатырмыз. Сол сұрақты өзіңізге қойғым келіп тұр. Яғни қарапайым азаматтар, әсіресе мынау
дин кызматкерлери осы халыктын әл-ауқатын көтөрүү жолунда, яны кайрымдылык жасауда кандай шараларды аткарып жатат? Кандай үлгүнү айта аласыз? Башка аудандагы, ауылдагы адамдар сол үлгүдөн үлгү алатындай. Энди жаңагыдай коомдо болуп жаткан осы диний салада, исламда, Куранда айтылатын нерсе го энди. Бул не? Бул мусулмандын чынайы бейнеси. Мусулман Алла Таала Куранда мусулман деди жана мүмин деди. Мусулман деп барлыгын айта берет. Кимде ким ла илаха илля Мухаммад расулуллах деп иман келтирип пайгамбарыбыздын пайгамбарлыгын мойындаса, ал мусулман. Ал энди мүмин деген бар. Мүмүндө Алла Таала бир бөлөк сыйпаттады. Элет олар намаздарына белгилүү окууга окугандар, олар өздөрүнүн малдары менен башкалар менен бөлүшкөндөр деди. Кай максатта бөлүшкөндөр? Алланын ыраазылыгы үчүн жаңагы муктаждарга бергендер. Муктаждарга берген. Энди жаңагы бир айгылы хадис бар, аны барлыктарыбыз билебиз, көп эстип жүрмүз. Адамдын бүкүл барлык амалдары дүйнө салган кезде токтойт дейт. Сонун ичинде төктөгүн атап өттү. Бәрин төктөгүн айтып жатпай коёк, бирөөнө садакатын жарыятын. Жария садака кылуу. Ол кандай садака? Калтасында күч, али калтасындагы дүйнөсү бар адам, калталы азамат дейбиз го, сондай азаматтарды коомго, әлеуметке туруп жаткан аулыма, ауданыма, каласыма соган көмөктөшү. Жол жок болсо жол салып берүү. Медресе жок болсо медресе салуу. Тек гана медресе, мешит менен гана шектелүү эмес, биз барлык жерде айтып жүрөбүз, не кээбир аулдарга барсаңыз кадимгидей бир аурухана былай турсун, келип акушер ма не болмаса дарыгердин отуратын бөлмөсү жок болот деп жүрөт. Сондай жерлерге кичигирин үлкөн аурухана салмаса суу жок, көпүр жок, анау жок, мынау жок, сондай нерселерге көмөктөшүү. Мине осуну Казакстан мусулмандар диний башкармасы өздөрүңүз билесиздер, муфтий, бас муфтийдин өзүнүн бастамасы менде көптөгөн муктаж адамдарга да кай муфтий десек да өзү сол кездеги өз кезинде казыркы хазиретте сол муктаж адамдарга үй салып берип, аларга жер алып берүүгө көмөктөшүү. Албетте ал биздин колубузда эмес, бирок сол калталы азаматтарды уюмдаштырып отурган өкмөткө карап отурмай, сону сондой чараларды иштеп атабыз. Дал сол секилде казыр Алматы каласында ар мешиттин алдында өзү бөлөк коюп койгон жашык бар. Ошол жерге кандай адам, колунан келген адамдар кандай көмөк кылам дейт халкка. Мисалы, бүгүнкү кийим, бүгүнкү аяк кийим, бүгүнкү башка сол жерге келип коёт. Аны арнайы өздөрүнүн колдун жигиттери келет да алып келип сонун таркатып жатат. Колдо бул Казакстан мусулмандар диний башкармасынын иштеп жаткан үлкөн чарасы. Жана да будан былай Кудай Алла бетин аулак кылсын, осыдан 3 жыл бурун, 4 жыл бурун жана да былтыр кыста да сууга кетип апаттын табигый апаттардан кыйынчылык көргөн Чыгыш Казакстанда, не болмосо өзүбүздүн Алматыда мына Карагайлы менин ауданымда болгон сол жерлерге де барлыктын халкты жумулдуруп отуруп көптөгөн каражаттар, дүйнө, мал немене строй курулуш материалдары сонун баарын апарып жеткизип отуруп жардам берди. Мунун баарлыгы Аллага шүкүр ненин далели? Биз казак халкы кай кезден баштап мусулманбыз? 9-шу асырдан ба, онун алдында да биз мусулман ислам дини алхамдулилла болду. Ислам динин келгенин, ислам динин кабылдады, жеңил кабылдады, эч кандай согуссуз эчтенкесиз. Неге? Өйткөнү биздин казак халкы өз алдында фитратында жаратылышында сол жанашыр. Эч кимге зыян чектирмейтин, эч кай жерде биз барып жаулап алмаган. Алхамдулилла өзүбүзгө таза, өзүбүзгө келгендердин баарын сиңдирип 30-шы жылдар, 32-шы жылдар канча кыйынчылык менен жер айдалып келгендердин баарлыгы азыр эч кайсына сен аноосуң, сен мунаосуң деп отурган эч ким жок. Шаарды жайып каршы алып. Баарлыгы өзүбүздүн азаматтарыбыз. Баарлыгына мына казак мисалга мамлекетте ондай кагыйда жок, баарыбыз билебиз. Казактын баласы төрдө отурсун, же болбосо башканын баласы босогасында отурсун деген аңгыма жок. Керисинче келген конокту төргө чыгарып, биз онун баарлыгы осы биздин мусулманчылыгыбыздын белгиси. Казакстан мусулмандар диний башкармасынын кызматкерлери осы жолду, осы эстафетаны сол ата бабаларыбыздан алып, болочок урпакка жеткизүүгө аракет жасап аткан. Жумусу, эң негизги жумусу сол. Дурус айтасыз. Мунун өзү чындыгында мусулман болуу тек гана Аллага кулчулук жасоо менен чектелмейди. Бул өз коомунун алдындагы жоопкерчилигин сезинип,
әр бір азамат осы, яғни дінді түсінген кезде осы өзінің қоғам алдындағы, мемлекет алдындағы жауапкершілігін сезініп осындай жақсы қылатын болса, бұл да елдің өркендеуіне қосылған өте зор үлес. Құлшылық, намаз, ораза, қандай да бір құлшылық, ол өзің үшін. Иә. Ал ел үшін, Алла үшін не істедің деген кезде қолыңнан келгенше жақсылық істе, салиқалы амалдарды істе. Ал салиқалы амалдарға қолың келмесе, зұлымдық жасама дейді. Құранда аят бар. Қандай да бір жан иесі жақсылық істесе өзі үшін дейді. Жаманшылық істесе де ол өзі үшін дейді. Бірақ сол аяттың аяғында ескертеді. Біліңдер, сендердің жаратқан жаратушы иелерің, сендердің істе әр бәнденің істеген зұлымдығынан хабардар дейді. Көрдіңіз ба? Ислам не дейді? Құран не дейді? Сен қолыңнан келгенше пайда істе, бірақ біл, ол жақсылық өзіңе жақсылық болып қайтады. Істеген жаманшылығыңда ол өзіңе де жаманшылық. Яғни адамның өмірінің берекесі артуы үшін де осы жақсылықтар болу керек қой. Жоқ дегенде зиян тигізбеу керек та. А сен зиян тигізбейтін болсаң, соны осы аятты жөндеп түсініп, осы аятты өмірінің негізі қылған адам, ол ешқашан алхамдулилла біреуге зиян тигізбеген былай түсін. Біз намазы бәрі өзі үшін оқиды да, басқалар үшін тек қана пайда беріп қана өмір сүреді. Бізде ата бабаларымыз айтқан, аға өзіңіз білесіз, не дейді? Бүгін бір ауылды бір бай асырайды дейді. Дұрыс қой. Бір байы бар ауыл, ол ешқашан аш қалмайды. Бір байы бар ауыл, яғни ол ауылдың иесі бар деген сөз. Жанашыры бар. Жанашыры бар. Бізде бай деген ол бір жанашыр ауыл ғой. Бай деген ол дүние қоңыздықпен өмір сүрген емес. Бай, оның көңілі де бай, оның руханияты да бай. Сол байдың өзінің жаңағыдай медресесі, сол ауылдың медресесіне де, сол ауылдың мектебіне де, сол ауылдың жаңағы қандай да бір кедей мискініне де барлығына жауапты болған сол бай болған. Дұрыс айтасыз. Қазақ даласында бұндай мысалдар көп. Кезінде мынау Ақсу өңірі, сол жақтарда да мынау Маман бай деген байдың салған мектептері, қазақ меценаттар деп жүргеніміз ғой. Иә, сол кісілер ғой. Енді осы кезде бір сұрақ туындайды. Кенжехан аға, осы елге жақсылық жасау керек, әрі бір ауылды бір бай асырады деген ойлар айтылып жатыр ғой. Қазір енді бізде жоқ емес, қазірде де сол үрдіс үзілмей, ауылға жақсылық жасап жатқан, ауылын көтеріп жатқан азаматтар бар. Дегенмен, өзіңіз айтқандай, урбанизацияның белгілі бір әсері бар, басқа бар. Халық жаппай қалаға көшуге тырысып, біздің кейбір ауылдардың қаңырап, ол ауылдардың жағы зиялы қауымы мұғалімнен басқа ешкім емес, біздің ең мықты деген азаматтарымыздың көбісі бірен-саран болмаса негізінен ауылға баруға құмартпай жатыр. Осыны ойлап елбасы бір кездері жаңа дипломмен ауылға деген шарапта қолға алған білеміз. Енді ауыл шаруашылығын дамыту да осы жолдаудың негізгі тақырыптарының бірі болды. Ендеше сол жастарды қаладан гөрі ауылда тұруға ұмтылдыру үшін не істесек болады? Жалпы ауылда жүріп ақ тас өрге домалаған адамдардың бір нақты мысалдары бар ма? Мына жолдауда тағы бір ерекше елбасының айтып кеткен дүниесі бар, бұл баршаға ортақ еңбек қоғамын құру деген мәселесі. Осыған арнайы елбасы өзі арнайы еңбекті арнады басында. Осы жолдауда да соған ерекше көңіл бөлді. Неге? Өйткені адамзаттың өмір сүру салтының өзі тек қана еңбектен тұрады. Еңбек жоқ жерде адамның дамуы жоқ. Еңбек жоқ жерде адамның өмірі жоқ. Сондықтан да қай жерде ауылда тұрмасын, қалада тұрмасын, бәрібір еңбек ету керек. Мен осы тұрғыдан келген кезде ауыл шаруашылығын қазіргі дамыту кезінде біз кейде айтамыз, ой шіркін ауылым, ауылға барсам, ой ауылды қамқорлық жасасам ғой деп. Бірақ қалаға бір келген адам қайтадан ауылға бармайды. Оның бәрі айналып келгенде жалаң патриотизм. Иә. Сондықтан бүкіл әлемдегі бүкіл өркениеттің дамуы қайда? Ол қалаларда. Мәселен, 19-шы ғасырдың екінші жартысына дейін Америкада бүкіл өнімді 90% өнімнің 90% ауыл шаруашылығы өндірген. Қазір Америкада 3% ауыл шаруашылығы өндіреді өнімді. Қалғанның бәрі қалада. Сондықтан бізде дағы осы қалалану процесі, урбанизация үдерісі жүріп жатыр. Оны ешкім тоқтата алмайды қазір. Ол өмірдің талабы, ол қоғамның талабы, ол әлемнің дүниесі. Сондықтан да елбасы айтты, ауылды дамыту үшін ауылдағы ауыл шаруашылығының өнімділігін арттыру керек. Деп оған арнайы мысалдар келтірді. Мәселен, мына жердегі Байсерке
шаруашылығын мысалға келтіреді, Досмұхамбетов басқарып отырған. Мәселен, біздің қазіргі ауылдардағы алып жүрген өнімнен олардың өнімі 40 есеге жоқ жоғары. Сосын жүгері өсіру, астық өсіру. Неге оны таратпасқа деген дүние? Сондықтан да ең басты дүние ауылдың өнімділігін арттыру. Сонымен қоса ауылда мына өңдеу өнеркәсібін дамыту мәселесі. Біз астықты өндіреміз, бірақ сол астық күйінде сатамыз. А енді оны өңдеп, одан неше түрлі өнім шығарып барып сататын болсақ, ол біріншіден елге үлкен жұмыс табылады, жұмыс орны ашылады, сонымен қоса оның құны дағы, бағасы да әлдеқайда жоғары болатыны белгілі ғой. Сондықтан да ауыл шаруашылығы министріне Шүкеев мырзаға елбасы үлкен міндеттер жүктеді. Осы жағдайда ауылдарға ең басты мәселе жаңағы жол апару мәселесі. Осының алдында нұрлы жол деген бағдарлама болған, ол осыды жалғасады. Бірақ енді биылғы жолда да айтылған мәселе, осы уақытқа дейін біз республикалық дәрежедегі жолдарды жөндеумен автобандар салу мәселесінде көп жұмыстар атқарылды. Енді облыстың ішкі жағдайларындағы, аудандардағы, ауылдардағы, тіпті әрбір аулаға баратын жолдарды жөндеу. Осы мәселеге ерекше көңіл бөлу, сол арқылы ауылды дамыту. Мәселен, Европаның кез келген мемлекетінде ауыл қирап жатқан жоқ, ауыл тұр. Бірақ адамдардың бәрі қалада тұрады, бірақ олардың еңбек өнімділігі әлдеқайда жоғары. Олар ауылға демалу үшін барады. Осының айналасында айналып келіп туризмге барып тірелетін, спорт мәселесіне барып тірелетін дүниелер бар. Ауылды тек қана өнім беретін немесе бір жаңағы дүние емес, ауылға мына таза табиғатқа барып демалатындай жағдай жасау. Немесе ауыл мен қаланың арасындағы айырмашылықты жою мәселесі қазіргі қоғам алдында тұрған үлкен дүние. Осыған жай мектеп салу мәселесі, шағын мектептер салу, оны жаңағы мынау кең жолақты интернетпен қамтамасыз ету мәселесі, байланысты күшейту мәселесі, осының бәрі айналып келгенде кешенді бағдарлама болып келетіні белгілі. Сондықтан да бұл жердегі мәселе ауылды қайтадан барып бұрынғыдай дамытып қаладағылардың бәрін ауылға көшіру деген мәселе емес. Мәселе ауылды қазіргі әлемдік өркениеттегі ауылдардың деңгейінің тұрғысынан дамыту, оның өнімділігін арттыру, оның жаңағы сапасын арттыру біздің ауылдардың басқа елдерден үлкен артықшылығы бар. Өйткені біздің өндіретін өнімімізде химикат жоқ. Тап-таза. Мәселен, өрісті жүрген малымызды соямыз, оның еті әлемде онда ет жоқ. Қазір әлемдегілердің барлығы тек қана жаңағы құранды жемімен қолда тұрып жүретін малдан ондай сапалы өнім шықпайды. Сондықтан да осы мәселелерді біздің астық, мәселен, Торғайдағы Қостанай өңірінде өндіретін астықтың жаңағы қаттылығы бұл әлемдегі санаулы мемлекеттермен деңгейлес келетін үлкен сапалы өнімдер болып саналады. Міне осы өнімдердің сапасын көтере отырып, соны әлемдік экспортқа жаңағы шығару мәселесі. Осыны жаңағы шетелге шығару мәселесі қазіргі жағдайдағы ең басты мәселелердің қатарында тұрған мәселе. Осыған байланысты жаңағы туризмді дамыту, осыған байланысты спортты дамыту, адамдардың денсаулығын дамыту, адамдардың өмір сүру жаңағы жылын өзгертудің барлығы осы айналып келгенде бұның ақыры экологияға келіп тіреледі. Қазіргі экологияның жаңағы тазалықты сақтау, осының бәрі айналып келгенде бүгінгі жолдауда айтылған үлкен кешенде тармақ-тармақ салалы-салалы үлкен салмақты мәселелер ғой. Дұрыс айтасыз, бір мәселенің өзі бірнеше мәселені қамтиды дейсіз ғой. Біздің эфиріміздің аяқталуына 2-3 минут қалған екен, дегенмен соңғы сұрақты қойып үлгерейік. Мәдияға келесі сұрақты өзіңізге қойсам деп отырмын. Мынау мен естіп едім, мынау Райымбек ауданында бір үлкен қарт кісі бар екен. Осы елбасы жолдау жолдаған сайын соны дәптерден түртіп жазып алады екен да, сол жолдауда жазылған бүкіл тармақтарды өзінің әулетін, отбасын шақырып алып, сол кісіге айтады екен. Енді сен бүйтесің, қазір жастарды қолдау керек дедім, мына жастарды қолдайық, маған жұмыс тауып берейік, мынаны үйлендірейік деген сияқты. Елбасының жолдауының қысқаша кішігірім моделін жасап, өзінің үйінде жасайды екен. Енді бұның барлығы бізге үлгі болатын нәрсе. Екеуіңізге де соңғы сұрақ, осы қарапайым азамат, үлкен мемлекеттік қызметте істемейтін үлкен кәсіпкер емес, қарапайым азамат жолдауды өзінің өмірінде қалай қолдана алады? Қысқа нұсқа айтып берсеңіздер, сонымен аяқтайық.
Менше әр адам өз жұмысын жаңа айтқанымыздай, өз жұмысында, өз орнында жақсы дұрыс жұмыс істеу. Бізде кейде өкініш көрейік, мысалы бір адам өзіне тиісті емес нәрселермен шұғылданып кетеді де. Содан кейін не өзінің жұмысы қалып қояды, не басқаның жұмысы қалып қояды. Мысалға біз имамдар өзіміз мешітімізге ие болып, халқымызға ақ пен қараны дұрыс, ненің дұрыс екенін, ненің қате екенін дұрыс жеткізіп отырсақ, осының өзі жолдауға қосқан үлкен үлесіміз. Неге? Өйткені осы жай қамтыған айтылған нәрселердің барлығы ол дінімізде де бар. Үлкен рахмет. Иә. Енді бір сағат деген өзі көп уақыт сияқты болып көрінеді маған. Бірақ айтылмай қалған дүние әлі де көп. Мәселен, биылғы жолдаудағы ең басты баса көтерілген мәселе келесі жыл жастардың жылы деп жарияланды. Ал жастардың тақырыбы деген өте ерекше тақырып. Ол жаңағы діни мәселеге де келтіріледі. Ол жалпы қоғамдағы тәрбиеге келтіріледі. Сондықтан да оған жетпей қалды. Оған кішкене уақытымыз шағында болып жатыр. Айтатын дүние өте көп еді, өйткені жолдау өте қомақты. Біз бетінен шалып қана бір жағындағы айтылған дүниелерді айтып отырмыз. Оның әр қайсының астарында қаншама қатпарлы дүниелер жатыр. Сондықтан да жаңа қойып отырған сұрағың, әркім қалай сезіну керек осы жолдау деген дүниені, шынында да бұл жолдау әр адамға арналған жолдау сияқты. Егер мен денсаулығым жақсарып жататын болсам, мен өзім қаралатын дәрігерге барып, оны сапасылап жатып болсам, маған тиісті ғой ол жолдау. Немесе менің балам оқитын мектепте жағдай жақсарып жататын болса, ол неге маған қатысты емес? Дұрыс айтасыз. Немесе жаңағы спорт менен шұғылданып жатып барып, мен бір сөзде бірдеңемен айдалып жатсам, неге маған тиісті? Үлкен рахмет. Шындығында бұл жолдау әр қазақстандыққа, әр қазақстан азаматына тиесілі, соған лайықталғандай болып көрініп тұрғаны рас. Сол жолдау өз нәтижесін беріп, біздің еліміздегі берекенің артуына себеп болсын деген тілекпен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Эфирдің уақыты шектеулі. Бізбен бірге болғандарыңызға үлкен рахмет. Осы жолдау әрбір қазақстан азаматына өзінің үлкен игілігімен пайдасын тигізсін деген тілекпен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Ассалаумағалейкум ва рахматуллахи ва баракатух.